Павлодардағы көне зираттардың бірі этно-мемориалдық саябаққа айналатын болды. Тарихы тереңде жатқан Пахомов зиратында бақилық болған мыңнан астам адам жерленген. Оның ішінде репрессия құрбандары, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, ашаршылық жылдары қаза болған балалар бар. Өңірге танымал суретші әрі өлкетанушы Дмитрий Багаев, сондай-ақ ғалым аталатын тұңғыш қазақ ұстаздары мен зиялы қауым өкілдерінің бірлестігін құрған философ Қасым Қажы Мұстафа Фаулының да сүйегі осында. Сондықтан кейінгі тарихшылар зират маңында кеңінен зерттеу жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік алып отыр. Енді бұл зират қалалық әкімдіктің шешімімен этно-мемориалдық кешенге айналмақ. Алайда зиратқа 20 жылдан астам ел кеткен Милосердие қоғамдық бірлестігі қабірлер аумағында тазалық жұмыстарын жүргізбек болғандарды аяқ бастырмаған. Осы оқиғадан кейін әкімшілік зиратты өз қарамағына алу туралы шешім қабылдаған еді. Сотта жергілікті билік пайдасына шешілді. Жоспарға сәйкес бұл орында этно-мемориалдық саябақ аймағы болады. Қорымдағы зираттар жойылмайды. Керісінше қорым аумағындағы ескі зираттарды сақтай отырып, абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Аллеялар мен жарық орнатылады.